Шығыс Ақпарат Медиа Холдингінің журналистері соңғы бірнеше айдағы еңбекақыларын ала алмай жүр. Кейбір тілшілер тіпті жұмыстан тыс уақытта да қара жұмыс істеуге мәжбүр. Ал холдинг жетекшісі жалақының кешеуілдеуін мемлекеттік сатып алуға қатысты тендердің кешеуілдеуімен байланыстырып отыр. Кілтипан облыстық ішкі саясат басқармасының жайбасарлығында көрінеді. Әріптестеріміздің жалақыға қатысты жанайқайын тілшіміз Олжас Керейхан тыңдап қайтты. Біздің жаңағы коллективтің бүкіл айтып жатқан мұң жарын дейді, мен апарамда қазір дауызды тіл сәбетке айтамын дейді. Біз сақау емеспіз ғой, өзіміз айтамыз. Облыстағы белді екі газет пен аудандық алты басылымның басын құрап отырған медиа холдинг қызметкерлерінің жалақы мәселесі шарықтау шегіне жетті. Журналистердің айтуынша еңбекақы алмағандарына бірнеше ай болған. Үш ай, екі айдан астым не зарплата алмай жатырмыз. Кредит бар, кредит алып жауып жатырмыз, шыны керек. Бала шаға бар, машина барлар таксы айтып жүр. Мәшін жоқтар еді, құдай құдай деп анадамдардан қарыз алып жүрміз. Оның енді себебін сұрасақ, жаңағы тендер, госзаказ ойналмаған, тендер берілмеген, ақша жоқ. Ақша жоқ екенін медиа холдинг төрағасы да растап отыр, бірақ қызметкерлер соңғы айлардың жалақысын бірнеше бөлікпен алған, ал қаламақы мүлде берілмеген. Мәселе мені жұмыстан кетіру үшін ғана. Айди конкурс жариялай, біздің ақшамызды төлемей, ертең ана жеке жұмыс көтерсін деп, айлық алмайсын деп, сосын уже заңды түрде мені алып тастайды. А біздің құжатымыз тура сайтқа кірсеңіз, осы конкурс несі жазылып тұр, что Шығыс Ақпарат допущен деген. Жалақы мен басқа да мәселе облыс әкімі жанынан құрылған бақылау кеңесінде талқыланды, алайда ол кеңеске журналистер кіре алмады. Осы өзімен әкімдікке барамыз, облыстық әкімдікке. Біз қатысуымыз керек қой ол советке. Ол совет не айтылады? Сонша бір секретный нәрсе. Бақылау кеңесі ұзақ талқыдан соң медиа холдинг төрағасын жұмыстан босату туралы шешім қабылдады. Ал жалақы мәселесі тендер өткен соң шешілуі мүмкін. Қатысушылардың бірі біздің үстімізден шағымданып, оны шағымды қараудың өзінің мерзімі бар. Екінші кезеңге қазір конкурсты жіберіп отырмыз. Сондықтан бұл екінші жарты жылдықтың конкурстарының өткізілу уақыты созылып отыр. Медиа холдинг пен басқарма тендер бойынша өзара келісе алмай жүргенде журналистер жалақы мәселесі келесі айға тағы созылама деп алаңдаулы. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Жігер Бабаханов, қорытынды жаңалықтар, Өскемен.